Біз подругам екеуміз Сатқын деген дос ойнаймыз. Достар, алдымен маған тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Енді кеттік, бастаймыз. Мә, подругам үйіне барайыншы. Шаршап кеттім ше. Подругам, кеттік. Подруга. Ей, не болды? Қазір, қазір, қазір. Ту, қазір дедім ғой. Подруга, қалайсың? Жақсы, жағдайымды сұрай бермеші, пожалуйста. А, подруга, саған бірдеңе айтып едім. Айтшы, айтшы. Бар ғой, не, сен үйіне қонсам бола ма? Қона бер. Бірақ үйімді сасық қылып жібермей. Түсіндің бе? Жарайды, бірақ мен сен мен аузыңды жауа бермей жүрші. Жүр, бөлме тауып беремін. Мхм. Жүр, жүр, жүр. Көп сөйлей бермеші сен, қыз. Ту, жарайды. Мынау сенің бөлмең. Мен сенімен жатқым келіп тұр. Кетші, бар. Болды, менімен жатпайсың, маған бәрібір. Ту, не болды соншама? Мен оған не істедім? Жарайды, қарным ашып кетті жолдан. Подруга. Подруга. Ей, тук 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 деп кірмейсің ба? Вообще, ма, мені маған тук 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 деп кір, түсіндің бе? Я, бірақ кешір, тамақ бар ма? Тамақ жоқ, өзің пісіріп же. Кетші, бар. Мен отыра тұрамын. Ту, жарайды. Мына холодильник те ашылмайды ше, ту, қарным ашып тұр. Жарайды, енді көңіл күйін түсірмей ақ қоямын оның. Ол менен кешірім сұрайды. Кешірім сұрайтын шығар. Мен одан кешірім сұраймын немесе. Подруга, ей, саған не айттым? Тук тук деп кірмейсің ба? Енді мен сен досымын ғой. Қойшы, кетші, бар. Адамның көңіл күйін. Қазір мен киім ауысамын вообще. Кетші, бар. Кетші, кетші. Неге олай істей береді? Ну, вообще досым ғой. Кішкентай кезімнен ғана доспын. Бірақ мені ешкім жақсы көрмейді. Көңіл күйін түсірмей, енді кешірім сұраймыншы. Күн сайын сондай ше мінезі. Мен оған вообще не істедім? Сондай ше бір. Жарайды, енді шашымды ауыстырайын. Болды, шашымды ауыстырайын. Мазасын сұрай бермеймін ше. Біле, жарайды, енді алма мен банан жей салайын. Ол да алынбайды. Подруга, тук тук тук, кіре бер. Подруга, маған өтініш, тамақ берші, қарным қатты ашты жолдан. Холодильникте тұр ғой, алсай. Ту, мен ерініп тұрмын ше, өтініш. Жарайды, алам, түсіндің бе? Бірақ маған келесі жолы олай айтушы болма, онда мен сенің досың болмаймын. Түсіндің бе? Я, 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 подруга, болды, рахмет. Жүр, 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 жүр. Маған пицца мен кола бере салшы. Біреуін ғана таңда, таңда. Енді жарайды, пицца. Ту, жарайды, рахмет. Біреуін ғана таңда. Өтініш, маған алып берші. Жоқ. Өтініш, пицца ғана бере салшы. Ой, рахмет, досым. Холодильникті жаба салшы, өтініш. Жарайды. Аузыңды жауып отыршы, пожалуйста. Үстіге бар. Жақсы болды ғой. Ням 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 ням. Болды. Бөлмелері қандай әдемі. Подруга, екеуміз қыдырайық та. Жоқ, мен уақытым жоқ, қыдырмаймын. Өзің қыдыра бер. Өтініш, кетші, бар, адам жеріне құрмай, кетші, кетші. Сен сияқты дос керек емес маған. Мен осылай айта береді. Бағана тағы жыладым. Енді мен одан кешірім сұрағым да келеді, бірақ ол менен кешірім сұрағысы да келмейді. Жарайды, енді кешірейінші. Подруга, мені кешірші, өтініш. Я, я, кешірем, бірақ мен маған тук тук деп кір, түсіндің бе? Мен сенің досымын вообще. Болды. Соңғы рет кешіремін, енді кешірмеймін, осылай істейсің. Иә, иә, иә. Жүр, екеуміз қыдырайық та. Мен саған не айттым, а? Өзім білем, қыдырам ба, қыдырмаймын ба. Өтініш. Е, кетші, бар, аузыңды жап та, кет, бар. Ой, осылай да бір айта береді ше. Көңіл күйім жоқ ше бір. Жарайды, енді өзім қыдыра берейін ба. Бірақ подругам екеуміз кішкентай кезімізде дос болдық, ойнадық. Қазір өзгеріп кетіпті ше. Қошқым келіп жатыр. Осы жерден бастаймын. Подругам қандай қатал болмаған. Екеуміз жақын дос болып едік. Подруга, тук-тук-тук, кіре берші. Подруга, қайдасың? Қаш, қаш. Істе. Подруга, ту, подругам қыдырып кетіпті ше. Ту, подругам қайда екен? Жарайды, қыдырса қыдыра берсін. Подругам аман есен қыдырса қыдыра берсін. Бірақ менсіз неге қыдырады ол? Түсінбеймін ше. Мә, бір